Боламын. Болашақта жырыма ән қосылады, әзірше сөзі мықты, зор боламын. Жамбылды дүниеге алып келген, ақ сүт емген адалдан жер боламын. Жамбылға ақындық нағашыдан күміс сөзі құйдырар зер боламын. Ендеше Аянаны қошеметте, Ұлданана сіңлісі мен боламын. Уйде, ал кеттік ал. Ассалаумағалейкум, халқым менің. Сәлем беру бұрыннан салтым менің. Келіп сәлемімді бермесем де, ассалау деген сөзің алтын сенің. Уйде. Төртінші мектептен келіп тұрмын. Өзімнің жеңетініме сеніп тұрмын. Айтысқа бірінші рет қатысуым. Айтыстан басқа жерде жеңіп жүрдім. Уйде. Ал кеттік ал шап. Аты менің Шапағат Сәбит еді. Халқым мені Шапағат Сәбит деді. Ал ағайын, қуаныңдар, шар салыңдар. Алдарыңа Шапағат Сәбит келді. Қарсыласым, саған да көңіл бұрайыншы. Уйде. Өлеңіме сені қосып шыңлайыншы. Киіп алған киіміңмен айналдым сол. Сол үшін мына сенің қолыңды алайыншы. Уйде. Эй, молодец. Жігіттің жігіттігі жүрсе бекен, байқасам қарсыласын сүйек екен. Мен кезде пышақтың өткір тісі қышиды екен. Ұланы деп отырсам ұлтына үлгі, қыз құртып барады екен құлқыныңды. Айтысып атқа мініп бәйге алып кел деп жіберді жұртың жамап жыртығыңды. Ал сөз бер. Келгеннен қарап отырсың мына маған. Ейді. Солға көзің талды ғой ғашықтықтан. Уйде. Атсайшы ең болмаса кірпігіңді. Ай, ай, ай. Уйде, ал кеттік ал. Қыз құмарлық болмаған өмірімде. Уйде, ал кеттік ал. Оған куә мына менің көңілімде. Е, ал. Домбыра ұстауыңа қарағанда, домбыра ұстап көріп пе едің өміріңде? Уйде, ал шапа. Жамбыл Жабаевтай ақындар жоқ. Дарынсыз, ақылсыз ақындар көп. Ақынның көздегені ақша болса, ондайларға бұл жерден орындар жоқ. Уйде. Тақырыпты аша білу міндетіміз. Ей, қарсылас, өлең шығар тездетіңіз. Жамбыл қалап жастардың көгергенін, жыралыбы рух беріп қан майданда деп жырлаған ленинградтық өрендерім. Сол жауынгер қатарында болсаң егер, қарсылас маман барып келер ме едің? Бірақ мына отқа түріңменен мылтық ұстап жарытпай жүрер ме едің? Өлі! Шапағат. Үшін сен отқа түсер ме едің, басыңды жантайда қып тігер ме едің? Қанеки байқайық шапағаттың әуселесін, қанеки қол соғыңдар көрер ме едің? Ал, Шапағат. Жібер аттың басын. Докажи, покажи. Как надо. Қан майданға шығарса сенер едім. Ел үшін қайсалмай күресу керек деген елім. Сен қолыңа мылтық беріп шығарса ғой. Мылтықпен шықсаң өзің көрер едің. Ей! Молодец. Үйде. Сұрағыма жауапты да ала алмадым.